Атырау облысының Құрманғазы ауданындағы құмды жерлерде молырақ болатын құмаршығы өсімдігі жайлы естіп пе едіңіз? Өткен ғасырлардағы жұт, аштық, соғыс кездерінде жергілікті халықты осы өсімдік аман сақтап қалды. Жергілікті тұрғындар құмаршықтың дәнінен нан пісіріп талғажау еткен. Кейінгі молшылық заманда бұл үрдіс ұмытыла бастады. Қазір құмаршықтан азық түлік өндіру технологиясын көнегөз қариялар мен әжелер ғана біледі. Құмаршық шөлейтті аймақтарда өнетін, дәнінің құрамында өте құнарлы дәрумендері бар өсімдік. Бүгіндері мал жейтін шөпке айналған өсімдіктің қадырын білетін жандар аз қалды. Кезінде құмаршықтың арқасында мыңдаған отбасы аштықтың азабынан құтылған болатын. Құмаршық дәнегінен он талқан ботқа пісіріп, күнбағыс майы секілді майда өндірілген. Менің әкем осы құмаршық бүкіл елді жаңағы аштықтан алып қалды деді. Мына құмаршық. Соның арқасында біздің жаңағы мына қырдағы жүрген кісілердің бәрі осыдан өте тәтті нан пісірді, өте тәтті көже пісіріп, жаңағы өздерін аштықтан алып қалды. Құмаршықтан пісірілген нан тары талқанынан әзірленген нан секілді өте дәмді болып келеді. Тойымды әрі құнарлы. Көпке дейін қарын аштырмайды. Орталықтан өте алыс Шалғай ауылда тұратын Мария Ғұмарова да құмаршықтың қадырын жақсы білетін жандардың бірі. Мына топ құмаршықты осылай тұрғанда қазанға саласың, қайнатасың, қайтадан сүзіп аласың. Сосын сүзіп алғаннан кейін жаңағы суын сығып шығарғаннан кейін қайта қазанға салып қуырасың, былғай бересің, былғай бересің, сап-сары ол қуырылып шығады. Содан кейін ол оның аты нан болмайды, ол жаңағы талқан. Мына нанды қайнатпайсыз, осын тартып-тартып нан қыласыз. Жергілікті тұрғындар осылайша ұмыт бола бастаған дәстүрдің жоғалып кетпеуіне күш салуда. Өңірге келетін шетелдік туристер қымыз, саумал, шұбат секілді табиғи таза таңсық асқа өте құмар. Мұның қатарына құмаршықтан істелетін нан мен тарыны қосқан соң мүлде жаңа мазмұнға ие болды дейді ауыл тұрғындары. Оған қоса Құрманғазы ауданындағы өзен көлдерде туристерді қызықтыратын аң мен құс, түрлі табиғи өсімдіктер жетіп артылады. Бұл ерекшеліктер аймақтағы экологиялық және этнологиялық туризмнің дамуына да ықпал етіп отыр. Бекен Әлирахым, Темірлан Сұлтанғазы, Жандос Рахметуллин, Атырау облысынан, хабар 24.